саламатсыздар ма студенттер. Біздің бүгінгі сабағымыз, яғни 11-ші дәріс, JavaScript бағдарламалау тілі, JavaScript тілінің синтаксисі. Сабақтың жоспары. Бірінші, JavaScript тілінің негіздері. Екінші, негізгі мәліметтер типі, айнымалылар. JavaScript бұл тұтынушы жағынан веб гипертекстілік беттерін көру сценарийлерін басқару тілі және бағдарламалауды қамтамасыз етеді. JavaScript-тің негізгі идеясы HTML контейнерлердің атрибуттарының мәнін өзгерте алу мүмкіндігі және қолданушы HTML бетін көру процесінде ортаның қасиетін көрсету болып табылады. JavaScript қосымшасы тіл браузердегі интерпретатормен өңделіп отыратын операторлардың тізімін береді. Әрбір операторды жеке жолға орналастыруға болады. Бұл жағдайда бір операторды екінші оператордан айыратын бөлгіш нүктелі үтір қажет. Оны бір жолда бірнеше оператор берілгенде ғана қолданылады. Кез келген операторды еш символды бірнеше жолға жата беруге болады. 1995 жылы Netscape компаниясы JavaScript бағдарламалаушы тілін құрып, беттерді басқару механизмін таратты. JavaScript бұл тұтынушы қатарынан веб гипермәтіндік беттерін көру сценарийін басқару тілі. JavaScript программаларында түсініктемелерді қолдануға болады. Бір жолға сиятын түсініктеме беру үшін екі қиғаш сызықты қолдануға болады. Егер түсініктеме мәтіні бірнеше жолға жазылса, онда оларды қиғаштырып жұлдызша және жұлдызша қиғаштырып жұлдызша символдардың ішіне жазу керек. JavaScript тілінде бас әріптер мен кіші әріптер әртүрлі символ болып саналады. Программа әртүрлі операторлар орындата алатын қарапайым мәліметтер литералдар деп аталады. Литералдар өзгертілмейді. JavaScript тілінде бүтін және нақты мәндерден басқа логикалық мәндер де кездесуі мүмкін. Мұнда тек екі түрлі логикалық мән болады. Ақиқат және жалған. Біріншісі true, екіншісі false. Литералды түрінде жазылады. JavaScript тілінің кейбір нұсқаларында ақиқат ретінде бір, ал жалған ретінде нөл қолданылуы мүмкін. Айнымалылар ақпараттарды сақтау үшін қолданылады. Айнымалылар сценарийлерді идентификаторлардың көмегі арқылы көрсетіледі. Идентификатор латын әріптерінен, цифрлардан, асты сызу белгісінен тұрады. Және ол міндетті түрде латын әріптерінен немесе асты сызу белгісінен басталуы керек. Тіркестерінен тұратын тіркестік литерал, апостроф немесе тырнақша белгілеріне алынып жазылады. Өрнектер, операциялар, яғни амалдар таңдалармен біріктірілген литералдан, айнымалылардан және жақшалардан тұрады. Операциялар онарлық, яғни бір орындық, немесе бинарлық, екі орындық болып екіге бөлінеді. Өрнек плюс A түрінде жазылса, ондағы плюс минус онарлық операцияны белгіледі. Ал егер ол A плюс B түрінде берілсе, ондағы плюс минус бинарлық операцияның орындалатынын көрсетеді. Плюс A өрнегін есептеу операторының мәнін есептеп, оған плюс операциясын қолдану дегенді білдіреді. Ал A плюс B өрнегін
есептеу төмендегі әрекеттерден тұрады. Бірінші, A және B мәндері есептеледі. Екінші, операция бірінші қадамда табылған операнттар мәндеріне қолданылады. Өрнектегі операторлар арифметикалық операциялардың басымдықтарына, приоритеттеріне қарай, қолдан оңға қарай есептеледі. Керекті жағдайда өрнекке жақша енгізу арқылы операциялар реттілігін өзгертуге болады. Және сонымен қатар мына жерде арифметикалық операциялардың жазылу түрлері келтірілді. Мысалы операция плюс әдеттегідей қосу, азайту, көбейту, бөлу амалдарымен қатар мына жерде процент түрінде бүтін сандарды бөлгеннен кейінгі қалдық. Плюс плюс операнд мәнін бір көтеру, минус минус операнд мәнін бірге кемсу және сонымен қатар меншікті операторлар келтірілді. Мысалы оператор x плюс тең болады y деген ол x тең болады x плюс y деп білдіреді. x минус тең болады y бұл яғни x тең болады x минус y деп білдіреді. x көбейту тең болады y деп тұрған әдеттегідей x тең болады x көбейтуін y. x бөлінді тең болады y бұл x тең болады x бөлінген y. x пайыз тең болады y деп тұрған x тең болады x пайыз y. JavaScript-тінде теңдіктің оң және сол жағында орналасқан операндтарға арифметикалық амалдар қолданып, нәтижені сол жақтағы операндқа меншіктейтін операторлар анықталған. Мысалы, бар и тең болады 2 нүктелер и плюс плюс нүктелер қосарланған қиғаш сөзі и тең болады и плюс 1 қысқа жазба үшін әр жақсы үшінде и нүктелер қосарланған қиғаш сөзі 3 ал әр жақсының үшінде 5 пайыз 2 жақшаны жапқан нүктелер қосарланған қиғаш сөзі 2 яғни бұл 5-тің 2-ге бөлінісінің қалдығы. Бұл жердегі 1 5-тің 2-ге бөлінісінің қалдығы болып табылады. JavaScript тілі ақпаратты шығарудың 2 тәсілін ұсынады. Alert әдісі және write әдісі. Бірінші тәсіл Alert әдісі. Бұл әдіс көмегімен браузер экранында кішігірім хабарламалар шығаруға болады. Олар бөлек сұхбаттық терезеде пайда болады. Окей батырмасын шерту арқылы оны жабамыз. Мысалы JavaScript language тең болады. Кавычка JavaScript алерт хабарлама тақтасында хабарлама шығару. Мысалы әдеттегідей JavaScript жабылу белгісімен аяқталады. Нәтижесі алдарыңызда тұр. Екінші тәсіл яғни әдеттегідей баспаға шығару. Бұл әдіс документ объектісімен ұсынылады. Анықталған параметрлері көрсетілген документ вред тәсілін шақырғанда браузер терезесінде мәтін пайда болады. Бұл әдісті шақырғанда параметр ретінде біз экранда көргіміз келетін жолды көрсетеміз. Мысалы script language тең болады кавычка JavaScript кавычка документ вредте жақшаның ішінде кавычка браузер хабарламасына хабарлама шығару. Мысалы яғни алдарыңызда нәтиже шығып тұр. Шығарылатын жол тілінің тектерін қамти алады. Бұл жағдайда браузер берілген жолды HTML құжатында орналасқан жол сияқты түрде шығарады. Мысалы script language тең болады кавычка JavaScript документ брейсте кавычка H1 B E браузер терезесінде хабарлама шығарды. Мысалы
If шарт операторы. If операторын берілген шарт ақиқат болғанда ғана командаларды орындау үшін қолданылады. If шарт берілет, қандай да бір фигурал жақша, тұжырым, фигурал жақшаның жабылуы, мысалы, бар, A тең болады, 7, бар, B тең болады, 7, егер F тең болады, B, фигурал жақшаның ашылуы, документ, вредте, жақшаның ішінде, кавычкада, стандарт, тең, әдеттегідей нүктелі тұр, яғни фигурал жақшаны табу. F, LC оператор. F. Яғни бұл шарт оператор болып табылады. Бұл операторды берілген шарт ақиқат, ал екіншісі жалған болғанда командаларды орындау үшін қолданылады. If қандай да бір шарт фигурал жақшаның ашылуы тұжырым бір фигурал жақшаның жабылуы мысалы LC фигурал жақшаның ашылуы тұжырым екі фигурал жақшаның жабылуы бар A тең болады 9 нүктелі тұр бар V тең болады 7 нүктелі тұр If A A тең болады тағы да тең болады B фигурал жақшаның ашылу документ вредте яғни мен ішінде жақшаның стандарт тең дейді фигурал жақшаның жабылуы эти фигура жақшаны ашылу документ вредте стандарт тең емес фигура жақшаның жабылуы циклдық операторлар белгілі бір әрекеттердің қайталанып орындалуын цикл операторларының көмегімен ұйымдастыруға болатындығы бізге белгілі. JavaScript бағдарламалау тілінде циклды ұйымдастырудың екі түрі бар. For циклы, while циклы. For циклының жазылуы. For жақшаның ішінде атау, нүктелі тұр, шарт, счетчиктердің өзгеру секциялары. Фигура жақшаның ашылуы, тұжырым, фигура жақшаның жазылуы, мысалы. HTML, body, script, type, тең болады. Тырнақшаның ішінде текіп, JavaScript, бар, и тең болады 0, for, и тең болады 0, и кішінің ішінде кеткен, и қосарланған плюс жақшандарын. Фигурал жақшаның ашылы, документ, вредте, жақшаның ішінде. Тырнақша, и саны тең тырнақшаның ішінде плюс и документ вредте тырнақша кіші в р яғни жәңгені сызықша тектің жабылуы яғни әдеттегі скриптің жабылуы кодтың жабылуы HTML-дің жабылуы while циклы циклдың орындалуы алдымен шарт тексеріледі. Егер ол ақиқат болса, командалар орындалады. Келесі жолы да осы әрекеттер қайталанады. Яғни шарт тексеріледі. Егер ол ақиқат болса, цикл орындалады, тағы сол сияқты. Кезекті тексеру кезінде шарт жалған болған кезде цикл жұмысы аяқталады. Циклде шарт алдын ала тексерілетін болғандықтан ол бір де бір рет орындалмауда мүмкін. While циклінің жазылуы. While шарт фигурал жақшаның ашылуы өрнек фигурал жақшаның жабылуы. Мысалы, бар и тең болады 1, бар суы тең болады 0, while. Яғни шарт и кішкене немесе тең 0-ден. Фигурал жақшаның ашылуы суы и тең плюс тең болады и плюс плюс яғни қосарланған плюс фигурал жақшаның жабылуы ал егер қос жақшаның ішінде тырнақшада қосынды бір плюс екі плюс қос нүкте плюс он
Так, бұл жерде бірге дейінгі тақсымдардың қосындысы болып тұр. Тең болады. Кавычкин жабы плюс он. До копите wild циклы. До копите wild. Бұл wild циклының бас қатыры. Бұл цикл блок код бір рет орындайды. Және берілген шарт ақиқат болғанша циклды қайталап отырады. Жадлы. До фигурал жақшаның ашылы орындалатын код. Фигурал жақшаның жабылуы. While. Жақшан ішінде айналалы кіші мемлекеттен соңғынан. Мысалы, аштым аялы. Body. Script. Type. Текіп жаба скрип. Бар екен болады. Нөл. До. Фигурал жақшаның ашылуы. Документ. Брэдсі. Жақшан ішінде иканы. Тең болады. Плюс ие. Документ врайте тырнақшаның бр, яғни арты теңдеген и қосарланған плюс нүктелі тұр фигурал жақшаның жабылуы while екі ішінде теңдескен яғни скриптің жабылуы бодидің жабылуы аштырмайлық жабылуы циклдардың орындалуын үзу яғни тоқтату, күтірту операторлары. Break және continue командалары цикл командаларының орындалу ретін өзгерту үшін қолданылады. Continue командасы циклдың одан кейінгі тұрған барлық командаларын аттап өтіп, цикл параметрінің келесі мәніне көшіріледі. Ал break командасы жалпы цикл орындалуын аяқтап, одан кейінгі келесі командаларға көшіреді. For немесе while циклында ағымды циклдарының операторларын тоқтату үшін break операторы қызмет етеді. Сонымен бүгінгі саламызды қорытындылай келе берілген бақылау сұрақтарына форум арқылы жауап бересіздер. Бірінші, JavaScript қандай тіл? Екінші, ақпаратты шығарудың қандай тәсілдері бар? Келесі, яғни үшінші сұрақ, JavaScript тектері қай тектердің арасында орындалады.